Татарстан Яңғасыр каналда турыдан тур эфирда тояуның нұқтасы тапшыру есенмісіз. Хайлы кеш мұхтарым қунақлар, олда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелі арашада жеткер аласыз, ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешіме өгізіні, оқ битарафлық нейтралитет белгісі. Ботнада Алексей Кудрин Самар, Ульяновск һәм Казанны Идел буе агломерациясына бірләштіру тәкъдиме белән чыкты. Шулай ук Урал төбәгендә ул Екатеринбург, Чиләбе, Пермь, Сибирдә Барнаул, Новосибирск, Томск агломерациялары турында сүз бара. Шуларны бірләштіру турында. Демәк, 3 агломерация, аннан кала тагын Мәскәү, Санкт-Петербург агломерациялары моны инде әйтеп торасы да юк. Алар инде әзер агломерация дип әйттеләр. Һәм булай булганда Россиядә икътисади үсешне 3-4%-ка артырырга була дигән шунда фикер яңгырады. Менә иң элек тамашачыларыбызга аңлатып китергә кирәктер, агломерацияның төшенчәсенең асылы нидән гыйбарәт? Ул берничә шәһәрнең җыелмасы, берләшмәсе, бер-берсе якында урнашкан шәһәрләр. Ул якында эре шәһәр булырга мөмкин. Ул мәсәлән Мәскәү, Мәскәү агломерациясе, анарсын Самара, Тольятти агломерациясе бар. Мәсәлән Париж агломерациясе, анда Парижның үзендә 2 миллионнан артык кеше тора, а Париж агломерациясендә анда 8 миллионга якын кеше гомумән тора. Ягъни бу берничә берләшкән шәһәрчек булып була инде. А мне инде Кудрина сузина килгенде, бу бар тик бір фикер гене, бу тиге фикерлау гене, шунды варианта була ала. Шунды ышқынсыз, бұл мүділер бит ескендер. Мене әлігі шушы фикерді нешек қабу еттігіз? Бу тиге нешек деп айтым, бу үш зур башқаланы, аны неге бірләштіріп, бір нешекте мұны бірләштіріп болмай, анды зур еттіріп. Бу Қазан бұлай да бит, енді ол өзі бір англомерация, аның тересінде, пішаму, потому что аның тересінде енді дәрвишлер бістесі, ешіл өзі, әне бар, башқа кішкене-кішкене бестелері бар аймы. Ол енді өзінің бір бұлдырылған, ендейдер бір система, салынған система. Шушы Қазанны, Қазан етіп тұрушы, зұр шахар етіп тұрушы, кішкене-кішкене нелері, аның ершінлері бар айтек аймы. Хәм шушы, аны қазір енді тағын қазір біз мұны қойсына ершін етебізсін. Қазір Қазанны Самарығы ершін етебіз ме, Түбән Новгородқа ершін етебіз ме, яке анда Ульянға ершін етебіз ме. Мұнда бит бірсі ершін, бірсі тіп болырға тиеш, айымын бінің аңлауымша. Ішісім мұны бірләштіріп, кетіріп шығарып болмай. Демек, бұ әкиет, мұны мүмкін болмаған әйбір, әмі қорқыныш фал. Тахыр әфенді келішмеді сізнің білен? Юк, килешәм, эштәп әйтәсе килә. Менә Кудрин анти инициативалар сөйләгенчә, галимнар белән сөйләшеп алырга кирәк иде анарга. Әйтергә кирәк, менә миллион халыклы шәһәрнең агломерационный зонасы 30-40 километр, не больше. Шуннан да артык түгел. И менә безнең даже Варчага уже влияние кечле түгел. Допустим, Казан белән Самара арасы 300 чакрым. Вот, и Казан белән Самара арасында гына түгел, даже Казан өчендә дә бик тә күп бушлыклар бар. Вот, и менә есть әгәр инде агломерацион үсешне алга әтергә кирәк икән, менә безнең Татарстанда бар Түбән Кама агломерациясе. Анда бөтен условиялар җитешкән, тик кирәк только хөкүмәтнең таянычы. Тряга и финансирование. Ие, мұнды бет, мұнды план Шымлаев бар, мұна көшкен шей, да гізәл бір видеозма қарабыз, иғанар давам етірбіз. Кудрин яғыннан мұна бұл тағын давам етті, ләкін аның шылықтығы негізі юға әлі. Аны бір қарасан агломерация мұна Қазан Татарстан өз агломерация емен. Ол енді өз тересіне тарта Яшқараланы да, Кировны да, Башқұрстанына да енді тарта башлады, қатта Чиләбі яғына барып кіреді, өз яғына тарта. Самары ауыррақ, әлбәтті өзі ол агломерацияға ашаған нәрсе. Бүгінгі күнде міне аны қайсы көздіктен қарап болады. Мәселен, структура яғыннан нешіктір аны бірләштіру, мен аны көз алдына кетіре алмаймын. Самарада аның бит экономикасы бик теге стен инде, анда ракеталар да эшләнә, бүтән дә. Ульян инде ул яктан зәгыйфрәк, ләкин анда авиация бар. Хәзер менә аны торгызалар, анда цемент бар. Шул яктан караганда, ну, Татарстан алар белән болай да эшли. Менә миңа калса, аны бит ничектер җиргә якынрак нитеп, якынайыштырып, аны
әйтергә кирәк. Менә без уйлыйбыз, Булаяның башкаласы шунда була, кем була ул? Самара ул килешмәс, Казан булса, Казан килешми, Самара булса, Ульянга инде тысы да ярый, бысы да ярый. Шулай булгач, мия калса бу әз генә уйлама, менә шундый әз генә пиар, әз генә кытырту чыгару, теге хәзер бит инде нәрсәдер яңа ни сөйләргә кирәк. Нашын дефикер килешәсме әлегә фикер белән? Килешәбез, чөнки карагыз әле, беренчедән икътисади яктан аның расчетларын, расчетлары билгесез, икенче яктан сәяси яктан инде административ яктан безнең округлар бар бит инде. Федераль округлар, алар белән нишләргә? Бу икенче мәсьәлә, өченче мәсьәлә чыннан да Самар үзе агломерация, Казан үзе агломерация, аларны ничек тоташтырырга? Әле без Казан белән Яшел үзәнне тоташтыра алмыйбыз, алар бер агломерация түгел. Аннарсын күп ниләр административ ызгышлар килеп чыгачак. Шаушу, чөнки Самарның үзенең элитасы бар Татарстанда, әлбәттә үзенең элитасы бар, аннарсын милли республикаларны бетеру төп идеясы миңа калса шунда. Монда бәкләр агломерация каршы китерелми, менә Кудрин сүзләренә карасак. Әмма нинди куркыныч бар? Бөтен теге федераль акчалар, трансфертлар, алар күбрәк менә бу агломерацияларның үсешенә китәчәк. Ягъни, конкрет төбәккә түгел, ә менә нәкъ агломерация, менә стратегия языла агломерацияларның үсеше һәм ул Казан белән Самара, Ульяновск өч почмагына шул акчалар китер. Федераль. Ә республикалар алар калыр, әмма менә акча мәсьәләсе монда бар. Һәм менә безнең акча гына да түгел, монда бит әле вазифалар да бар, шулай бит. Юк, вазифалар дигәндә, алар ничектер координацион шурагына барлыкка килә, әгәр дә теге теорияга карасак, тәҗрибәгә таянсак, анда нидер координацион шурагына туа, һәм анда республиканың хакимияте Самараның хакимиятенә каршы китерелми ул бердә. Монда дөрес аңлары кирәк. Россиядә башкача булмый, икътисад белән сәясәт бергә бара. Монда икътисады аерым бер пышмакта, сәясәте икенче пышмакта алай булмый. Дөрес, мин дә шуны әйтергә маташам, әйеме? Бер нишектә, әгәр дә икътисад һәм сәясәт алар бер-берсе белән бәйле. Әгәр дә безнең икътисадыбыз ниндидер агломерация буенча яши, сәясәтебез башка җирдә яши икән, андый әйбер була алмый. Әгәр дә ул аңлаешлы булыр иде, монда бу берләшү өчен ниндидер уртаклык кирәк, әйеме? Бу берләшү өчен безнең икътисадлар да төрле-төрле. Әйтик, Самараның үз төрле икътисады, әйеме? Татарстанның үз формасы икътисады. Ульянның хыттык якка әйе, шынлап та менә Рафаэль Хаким дөрес әйтте, хыттык якка да ярый, бу якка да ярый торган, анда бер нинди дә икътисад юк ашуын кермәгә. Ә моны заман таләбе дип әйтергә буламы? Мине менә тискәре якларын күрсәтеп китәсе килгән иде. Тагын башка тискәре яклар да бар. Мәсәлән, авылларны өйрәнү, безнең бу яктан инде грант та отылды. Күрсәтә, соңгы, мәсәлән, 50 елда Татарстанда 600 мең авыл халкы кимегән. Һәм әгәр дә карасак, шушы Ульян, Самара, Казан арасында урнашкан авылларны һәм районнарны бик күп кенә авыллар югалды. Районнарда да күп кенә проблемалар бар. Урбанизация проблемасы бу чыннан да зур проблема. Кайбер илләрдә хәтта махсус авылга кайтучыларга, хәтта бездә дә бар әле махсус программалар кайтару өчен, әйме? Кайбер илләрдә анда яшәүчеләргә степ тәтүлләр, авыллар бетмәсен өчен, әйме? Шул вакытта агломерацияга берләшүче илләр дә юк түгел. Авылга килгәндә алар шулай ук Мәскәү мэры Собянин белән аны да сөйләшеп үттеләр һәм хәтта шундый фикердә яңгырады. Авылда 15 миллионнан артык кеше безнең әле артык кеше кала ди. Артык дигән сүзне бик аңлап бетермәдегез, шулай да аның фикренчә технология менә бу техника үсеше белән аларга эш калмаячак һәм булай да алар күчергә тиеш дип. Менә без паровоздан алдан чабабыз кебек түгелме? Юк, эш урыннары әлбәттә авылда ул хәзер кими бара. Теге техник яктан карасак, хәзер хәтта беспилотный комбайннар барлыкка килә башлады. Хәтта Мөслимнең үзен Мөслимдә ясыйлар беспилотный комбайн. Андый әйберләр технологияләр. Димәк, син килешәсең, әйме? Һәм бу заман атары белән әйтергә. Эш урыннары әзәячәк, әлбәттә, зур эре агрохолдингларында эшләүче кешеләр саны кимиячәк. Һәм бердән бер юл ул фермерларны һәм күмәк, һәм менә шундый шәхси хуҗалыкларны үстерү. Менә ул яктан
әлбәтті Татарстан недір өз басым ясы фермерларға, әмі ол жетішіп бітмейдір бір яқтан. Фермерларға көбірек тегі рынықларына ашырға керек. Әгер де біз Собянинын тыңласақ, әлбәтті Мәскеу ол агломерация. Ол агломерация да түгіл, ол бір дәулет. Шынғы өште. Анарға башқа түбәклер керек мейдәген. Чынки ол, мәселен, өзіне керек болған азық тілікіні шит елден де сотап алмақшы бола. Ансы проблемы еғаның шы. Әйінді шынғы өште, біздің бетінде әгер де ауыл өлсе, демек милеті біз де өлсе, чынки ауыл хужалығына біз тоянған біз. Міне, Фарсилау бой, бұлай да өліп барған ауыларына өтірі түгілмісің бұ? Белгілі бұ қатлаулы мәселемін, сіз тәғзім еткен бұ түбәклеріні алмадым, үйреніп қарадым, өзімінде иқтисады яқтан, мұнда Татарстан, анасын Саратов үлкесі, анасын енді біздің көрші... Қамнеші ауыстырып, енді нәтижелерге келді көз, Фарсилау. Иқтисады яқларын тіпшіріп енді. Мұна бұлар біраз тұру келе көбік болды. Ондан бұ нелерді, үлкелерді, әм Татарстанда біздің бірлік, барлық ресурс потенциалы әйбәт файдаланыла, дұрыс, бұ республикаларда. Әм аның нәтижелілігі де әйбәтірек қораған вақытта. Демек, сізге әлігі идея ұшшы, әлігі тәғдім? Әлі, мұна бұ жаңа сіз тәғдім еттігіз. Ульян, Татарстан, аннан сон Самара, мұнда бігік тұры келмей мұна бұ иқтисады яқтан қораған вақытта көрсәткішілері. Тігілерінің жер көлемі де, бір үкшамада, жер көлемі қолықта. Яғын ресурсларға бізнің кіребетінде қызмет ресурслары, жер ресурслары мұндағы, онасын материал-техник ресурслар, әм фән-техника алдыңғылар тәжірибесі. Мұна шыларыны бірләштіріп, оларының әрбір нәтижелігіне, ерішкендегіне, мұна енді алға кетіш болырға мүмкен, қойсадыр үлкеде. Мұна шыларыны мен үйреніп келгенім бүгін енді тәрген. Мұна, Искендер, келішмәді, мен сіздің фикіріңізді біз рекламадан сон ештіріңіз. Татарстан яңа ғасыр каналда турыдан тұр эфирда тояуының нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Мұна рекламаға кетір алдынан мен сені тоқтаттым, Искендер. Йоқ, Венера, мұнды ей бір әйме. Фарсилау бұй айтып кетті мұна. Мұнда дей оларының иқтисады яқтында, олар дей мұна бұ шәхірлер бірге тұры келе, Самаралар, Түбән Новгородлар тұры келген кібік түсті тұйылады. Әйме, бәлкі түсті тұйыладыр. Әмі бүгінгі күнні мен қойсы заманның ілері бойынша қорағандыр, Фарсилау бұй. Әйме, көрсәткішілері бойынша. Әмі бүгінгі күн көрсәткішілері бойынша Татарстанға Идел бойындағы біргіне түбәкнің де Татарстан білен иқтисады тигізлігі бұла алмай. Тіңдәшілік йоқ. Татарстан олардан іш баш үстін бүтінсіннен де, әйме. Әмі әгер де шушы... Бәлкі сұның үшін үшіленділерді ру, Искендер, тігілер нәзіреп тоқтырға, мен татар күшісі боларақ бірінші яқтан шуңға қарайым. Аха, Татарстанды кім білендір бірләштіргі тілілер екен, Қазанны күшісіздіндіргі, Қазан Кремлін бітіргі тілілер, күшісіздіндіргі тілілер де, қазір бізні юғы итергі тілілер деген. Ульян үлкесінде де, Самар үлкесінде де 15% қына татар бар, әйімі? Хәм біз мұнда әлі 43% татар болып яшы едік. Бізнің қазір татарымыз, біз онда 30%, 20% қоқалабыз бұл нейлерге, бұл түбәкте. Республикада сәбәп болаша. Сәбәп болаша. Бұл қорқыныш, бұл қорқыныш тенденция. Мұнда ненде тілесен, мұна күдірін әйімі, тілесен әрсе айтырға мүмкен еді бұл шырақта. Сәбәнен білен отырған келеш, онда бір жүмкіні салғандасын. Ага, біз фикіріңізді ұ Бұ теге ақшаларының инфраструктураларының тізілуі тұрында сөз бара. Әмі 60-шы иларда шылай үшіліп қорағанлары бар. Иқтисады яқтан Қазан Самараға ялланған еді. Хәм ол 5-6 ел ішінде шылай Самараға ерейді ақша артынан Қазан. Хәм ол нейдір яқшы әйбір Татарстанға, хәм яқындағы болған үлкелерге бермәді. Мен қалса, бұ ұйланулар тегі Қазан, Самар, Ульянус, ол әлбәтті бірнешікті иқтисады яқтан... Сыңғы шеккәді қолды, чынки Куйбышев әлі бізің темір ел бәйләнген еді, солай бет, анарсың біз Түбән Новгородқа бәйләнген біз. Ол шын рәуіште Самарының иқтисад
структурасын алсаң, аның харби яқтан ол кешілі әлбәтті. Но сың бітаны біз тәйп министерге тиеш демек. А харби заказ болмаса, дәулет заказ болмаса. Мұнда бәлкі сөз Казан Уфа коридоры турында болырға тиеш. Казан Шалы Уфа. Шынанды, Татарстанға айдегіз әлі ойлап қарай. Татарстанға нендей ұлайы ақы бар? Яңа ефекилік бар бітәлі. Жамағат, мұнды қызық ай бірейме. Россияда, мұна қорағыз еме, Россияда бүгін бір қойдада тәртіп юғайыме. Ойырым ғына олған республикаларда да нәрсәді бұға талар еме. Татарстандағына бар, біз олады Рескендар сенің қорашыңына. Татарстандағына бар түгіл еме. Мұна тәртіп юғайыме. Қазір Мен нәрсе үшін шуна айтан, бізге Татарстанға өзі біздің агломерациясы өсіші концепциясын алға сырырға керек. Шынки біздің үш агломерация бар, хам біздің фәни яқтан бұты кшерілген ізбатланған. Хам бізді стратегия біздің бар, ұл 20-30 дебаталы. Хазір біздің режиссер бұзан экранда көрсетір. Бұ стратегия бойынша Қазан Әлмет Яршалы Түбен Кама агломерациясы хақында сөз бара. Хам мұндай сөзлер ердіп кін әйткен, әмі біз мұнан қазірінен көре алабыз. Хам неше көлейсіз? Ғымен, нендей план бұл? Сіздің әлігі планға қорашығыз нешек? Хам не дәрежеде мұнан шушы агломерация? Хам олда айтып кетілген Ульяновск, хам Самары білен Қазан агломерациясы орасында қойсы тұрмышқа яқынырақты біс әпес? Мен шуна кәсі келген едім. Мен агломерацияларының зорлықлары бойынша қорасақ, біздің Самар үшінші орында тұра, Самар Тольятти. Қазан 11-ші. Енді Ульян агломерациясы тағы да арттырақ. Бұл шарақта енді Самар агломерациясының зорлығын шулай ұқтан ұрға керек. Шулық уақытта бар ялған агломерация деген түшінші. Көп күні елдерді агломерация деп аталады, ол бетін табиғи ясаларға тиеш. Енді халық саны арта, промышлен сөйсе, өзіне-өзі әбізді бетінде... Табиғи ғына ясаларға тиешмі? Сіз оның біле келешесіз ма? Мексикада 25 миллион кіші ешейді. Сұндан нәрсе мәселен. Аларының иқтисад яғынан олы Россиядан да кейін. Әмі башқа жерінде әнешек, Руслан. Анды иллерді әбет мұна ол агломерация білен білесі мұнешек. Башқа жерлерді бір нешек тәт өгіл. Нешіләп, чүнкі мұна Жакат Тали деген не бар. Ғалим кәші ол заманда Франсуа Митаранның кенешісі еді. Ол сұлай деп әйті. 50-ші елді, 50 дүнияда 50 агломерация болашақ. Қолғанлары өлі бітәшек. Мұна бұ істен көрсетілген бізге сұнды стратегия. Мұна сіз жиылығыз. Әгер де біз бір агломерацияға жиылсақ, аның иқтисады яғыннан, социал яғыннан асы мұхим түгел. Халқы сұң аның біте барашақ. Зағиф халқы біте барашақ, ауыл халқы біте барашақ. Шынки ол агломерацияға кіре алмаяшақ. Тіге конкурент болмай ол. Конкурент способный болу алмай. Бүгінгі күнде ол бар, әгер де қарай біз екен, енді ол Татарстан бар. Бұл қазір біз экраны бізді көріріз, біз дүниада ең зор агломерацияларына. Хам өзінден өзі пайда болғаны. Мұна көресіз Токио, Сеул, Мехико, Нью-Йорк, Сан-Паулы, шылайық біздің дейлі тұрында айтып ұзырға керек, шылай бет зор агломерациялар. Қай бірсі табиғи рәуіште әшіленілген, қай бірсіне бәлкі бұлышқандардыр, шылай бет. Россия Федерациясы дүниада ең зор дәулет. Шулай бит әнді біздің. Мәселен, Күншығышта, Дәліней Восточный Федеральный округта, білесің үші миллион кіші еші. 6 миллион кіші еші. Сіз аларыны бір англомерацияға тұтырығыз да, ол жерлері Қытайға кетешек. Мұнда да сұлық қал. Бізге англомерацияға қаршы келе, табиғи қаршы келе. Біз ауыл халқы, Русия ол ауыл халқы. Русия қазір уақытта халық өсіші бойынша айтып кетсем еді, 201-ші орын алып тұра. Біздің артта 26-ғына ел қала. Хәм енді, мұна любой зор агломерацияны алсақ, мегалополисларға айындалар өсәлер, ол бет енді нық өсә тұрған жерлер, демографик әртті. Әлбәтті, өсә, иқтисады ерсі, демографик. Татарстанда Демек, мәдәниеті біз бітәті. Мұна транспорт агломерацияның негізі деп әйтірге бұла ма? Бәлкі бұл бір яқтан ұмай яқларында қорыға керектір. Әгер дәгі әлігі агломерациялар түзілейкен, әлбәтті мұнда транспорт, әлбәтті тез жері тұрған электричкалар тұрында сөз бара шақшылай бет? Әге, агломерация бұлғаштанында экономик, социал, транспорт өсіше бік тәбеленген бұлырға дейіз. Біздің шулық Ульян, Самар білен юк дәрізді экономик бәйләнішілер. Шыңа көре біздің бір-бірі бізді тарта тұрған кішілер де юк.
Вот. Транспорт, конечно, вакыт үткен сайын алға кете бара. Әне тулы қанлы агломерация болсын үші көп мақыт ұзырға кетірген мүмкен шушы? Ну, ол бікті түрлі шахарларда түрлі шабара. То есть, мына шулы Сеул, Шанхай, олар бікті жүсіп кеттілер. Без архаик давлят. Без архаик. Без архаик. Без архаик давлят. Айттым нәрінің бірсі. И мен ойдым, мына бүгінгі күні бірнінде предпосылқылар юк. Негізлер юк деп айтасыз келеді. Шылай да әлігі фикірлер Жириновский тарапынан да уақыты-уақыты яңғырап тұра. Ол енді бұл Жириновскийға хәтлі Ояз Исхақи тарапынан аның бік ақыллы фикірі де болған Идел-Урал штаты торында. Міне мында әйімі, әм дини фактор, әм милли фактор, әм біздің иқтисади факторлар бітінісі іске алынған. Чүнкі мында нәқ мына Идел-Урал ол біздің Әліктен келген жерлер, бітінісі, бітін туғандаш қалықлар, түркі қалықларыны бірләштір әтірған. Мұнда біт қатты милли менталитетіні да, динні да, иқтисады бағыланышларына бітінісін іске алырға дейін. Демек, Искендерсен тәқдім, өлесің бізге, өзі бізге тәқдім етірек керек. Әлбәтті бізге. Біз бұларына сайыламыз, біз іптешке, мәне бұларына сайымыз, біз бұшыларға Әйе, біздің байланыштар бік көп түгіл. Башқырстан білен байланыштар бік күшілі. Бұл біздің түп сәуде партнері болып тұра. Хәм біз әгерді шынды коридор тұрында сілесек, Қазан агломерациясы, Шалы агломерациясы, хәм Уфа агломерациясы, Шалы білен Уфа арасы. Шилебіні, аларға бұла Оренбурны. Әйе, Уфа білен Шалы арасы зұр түгіл. Міне бұл хәм Уфадан Оренбургқа, хәм Қазақстан, анда Қытай юлы білен бірләшкен болса, бұ әлбәтті біздің иқтисадқа бік зұр тәргіш болыр еді. Хәм шының тұрында стратегия 2030-да сөз бара транспорт коридор Оренбургтан, Ефек юлынан мұна аны біз хаман да алға сіргәті еш бола біз хәм мұна Кудриннің әйткен сөздері әлбәтті ұл яқтан енді ғажәпләндіре өзі тізеген бұл стратегияны қазір недір екінші түрлі агломерация тұрғанда Россияда нәрсе ұйыстырма, КПСС келіп шыға деп әйтті заманында Черномырдым. Бәлкі Кудриннің сөзләрі де сөз болып қына қалашақ деп үмітлен әбіз. Чүнкі шын рәуісті ол табиғай бір түгіл. Алар Мәскәуде отырып, бір нәрсе де білмейлер бейді. Бір нәрсе де. Сабиянында білмейлер. Мақсаты да көрсетілмеген, бір нәрсе де ашық түгіл Кудриннің айтқанлары. Рашындары да жоқ, рашындары да жоқ. Ұзара біздің күн қазағына қойып, сөйлесіп... Ол шыннан да агломерация елі біздің яңа дәрежеге көтері аламысын, құрметлі жәмәғат. Бәлкі біздің тұрындағына түл, әгер де ғуымен алсақ енді. Әгер мен әшіл милли, біздің милли менталитетіні бітінісін, дини бітін факторларыны ескен алып үшілегенде, ол шыннапта біздің Башқұртыстанны, Татарстанны, бәлкі Чуашстанны, тағын бірнеше регионны мұнда, Идел бойы регионларын бәйләген уақытта, ол бұлырға мүмкін, әйімі? Хәм ол Татарстан білен башында Татарстан тұрғанышақты, Қазан тұрғанышақты, әйімі? Ол бұлырға мүмкін. Хәм ол Қазақстанға қатты Ефек елінен шығып кеткенде, Ефек елі бойлап шығып кеткенде, бұлырға мүмкін. Бұлай болған уақытта ол бары тек жимыру һәм деструктив қағына китерешек, һәм оқша жуу қағына қайтып қалашақ. Әлбәтті ойланмышығына ішлене тұрған іш түгіл, бұл әлі фикірлер мен әшілай бәр. Финляндияны, Норвегияны қарасық, анда агломерациялар юқ, әбі инбай елдер, һәм мұнда экономик философияларын кіреші бар ашыннан дегенде. Шыннан да Россия үшін бұл агломерациялар юлы, ол дұрыс юл ма, иқтисады яқтан? Дұрыс түгіл, чүнкі ол глобализация юлы. Біздің үшін, татарлар үшін, милетлер үшін глобализация юлы, ол... Құрметлі қонақлар, тапшыру ұлысының уақытты шекілі үшін, оң көре ғумым сұрау бересім келе қаммегізге де, Қазанның, Татарстанның ұсышында дәрсе тайыны нұқтасы бұлырға дейіш. Әгер де біз шушы ика агломерацияны алсақ та, мұна шушы біздің Қазаны біз, Түбенкама, Әлмет, Шаллы ма, я болмаса, әмінді айтылгенше, Ульян Самар ма? Қазан әлбәтті. Таяның нұқтасы бұлырға дейіс біздің Түбенкама регионы. Түбенкама Шалы регионы таяны.
Әмен де шуңа Башқұртстанны да қошқан вақытта. Ләкен мұнда бір қаршылық бар. Башқұртлар білен татарлар арасындағы қаршылықны жеңесі, әм ұл вақытта үзіннен өзі мәселе қалай етерілді. Мені бұл әлігі мені шушы қаршылықтына. Мен ойлап тұрдым да мені шушы қаршылық ұрқасындағына келіп шықымасқа мүмкен. Әбіз башқұртлар білен ұртақ тіл табы алсақ, үлешекте бұл мәселені ашық қалай етерілді. Бұл рахатланып яшейбіз. Мен ойлайым, бір ойда... Мен ойлайым, Түбән қамы агломерациясында бік зұр потенциал тұпланған, и анда бік тез алға жібәрі бұла промышленность өсішін, хәм культурны өсіш тоже. Аңласылды. Мен қалса, ең мүхімі, бізге мұнда Татарстанға бір нәрсе де, ердем де бір нәрсе де керек ме? Қымаш аула масалар шул жеткен мен қалса, бүгін әлі бізге қымаш аулыларына ердем етуші үйі. Аның келешегі неше кіне болмасын, яқты болсын деген тілекті сау болашабыз. Есен емен болағасын.